Құс сияқты сезінбейтін қанатын, бақыт сәби білмейтұғын әлатын. Бақыт, бақыт, ғажайып бір дәм ғана. Сүйгеннен Жұмыста соң абыройлы болыңдар. ерінің де Отбасыларыңда аманшылық болып, әрдайым жақсылық болыңдар. Бір құдірет бізді өмірге жолдайды. Біз өмірді түсінбейміз Болсын, ол Алла разы болсын, дендеріңіз сау болсын. Туа салып Осындай абыройға жетіңдер. Таудай бақыт күтеміз, ал шынында бақыт үлкен болмайды. Бақыт үлкен болған емес шынында, ал қайғының кішкентайы болмайды. Лүпілдеген тамырындай шекенің, жеке сағат, жеке тәулік, жеке күн. Жүз алса, бізге өйстіп ақыл айтып жүре беріңіз, бас көз болып. Түсініп те байқап та кейбір сәттің нағыз бақыт екенін. Бір құдірет бізді өмірге жолдайды.